Қарағандылық көлік жүргізушілері сапасыз жолдың зардабын жылдар бойы тартуда. Қаладағы Алматы-Екатеринбург тас жолына төтесінен қосатын айналма жолдың асфальты мүлдем жоқ. Ой шұңқыр мен кесек тасы көп, бұл аумақтан жеңіл көлік түгілі жүк машиналары зорға өтеді. Сапасыз жол қашан жөнделеді? Тілшіміз Руслан Нұрланұлына сөз берейік. Машины проваливаются, автобусы проваливаются. Что за дорога? Бұл сапасыз жолдан әбден мезі болған жүргізушілердің жанайқайы. Әлеуметтік желіге жүктілген бейне жазбада Қарағандыдағы Алматы-Екатеринбург тас жолына шығатын жалғыз айналма жолдың жайы түсірілген. Жолдың сапасы мүлде сын көтермейді. Жергілікті билік жүргізушілердің шағымынан соң тас төсеп жамағандай болған. Алайда нақ осы тас төсеуге келгенде әбден қызғалыққа салынған сияқты. Мынадай үлкен кесектердің кесірінен көліктің қозғалысы тіпті қиындап кеткен. Транзиттік маңызға ие магистраль арқылы тәулігіне мыңдаған көлік өтеді. Оның дені жүк көліктері. Тіреліп қалып атыр. Дөңгелекті жүртіп атырмыз. Енді білмеймін енді. Мына жерді қалай енді істеуге болады? Кішкене ұсақтау құм төсесе жаңа түсіп, бірек тасты алып тастап өзім өттім. Күнде жүреміз мында енді. Гружонмен жүреміз енді. Абизмен басқа жол жоқ қой. Осы ғана ғой. Тастар шат. Кейде машина бар сынып тұрады ғой, осьтар сынады, доңғалақтар шығады. Жеңіл машиналардың поддондары тесіп тастайды. Бұл аумақта ескі шахта болғандықтан жердің үстіңгі қабаты төмен түскен. Жауын шашын жиілеген кезде жүк көліктері жүрсе болды, ой шұңқыры тереңдеп шыға келеді. Сондықтан жөндеуге кететін қаражат рәсуа болмас үшін алдымен жердің беткі қабатын нығыздау керек. Жергілікті билік өкілдері 7-ші магистральға жататын бұл жол бөлігін жөндеу үшін жобалық сметалық құжат дайын деп отыр. Жөндеу жұмыстары келер жылы жазда басталады. Жердің беткі қабаты арнайы материалдармен нығыздалып, үстінен асфальт төселеді. Сондай ақ бұл жолмен үлкен техникаларда көп өтеді. Ол да жолға шыдас бермейді. Қазавтожол мекемесінің уәдесі бойынша келер жылы қаланың шығыс аумағымен айналма жол ашылады. Сол кезде мұнда жеңіл көліктер ғана жүреді. Демек, көлік жүргізушілеріне келер жазға дейін күту керек. Жолды жөндегенше талай техника сынып, қарапайым халықтың қалтасын қағары сөзсіз. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.